Өңірімізде республикалық айбын әскери патриоттық жастар жиынына іріктеу жарысы болды. Шарада мектеп қабырғасында оқитын оқушылардың алғашқы әскери дайындықтары пысықталды. Жас жеткіншектерді отан сүйгіштікке тәрбиелеуді көздеген әскери патриоттық шараға қатысушылар тыңғылықты дайындықпен келген. Әрқайсысының бойынан әскери бейінділік қасиеттері айқын байқалғандай, тіпті бұрындылардың өзінен батылдық пен шапшаңдылықты аңғардық. Әсіресе қару бөлшектеу сайысында қыз балалар ерекше көзге түсті. Нөмір жетінші мектеп лицейінен келіп тұрмын. Өмір үші асылып оқушысымын. 14 секундта автоматты шаштым, 22 секундта автоматты жинадым. Жиынға мұны бүгін облысымыздан 5 команды қатысып жатыр. Әр командта 15-15 оқушыдан. Олардың арасынан 3 топ іріктеліп шығатын болады. Әскери жиында сайыстың 5 түрінен ең мықтылар іріктелді. Қатысушылар белтемірге тартылды, қаруды шашып жинады. Тоғызқұмалақ арқада жатып кеудені көтеру, газ қағарды және жамылғы түріндегі жалпы әскери қорғаныс кешенді кеуден бақ сынады. Подготовка идет все хорошо, отлично. Дайындық өте жақсы өтуде. Жинап шашу жұмыстары белтемірге тартылу сияқты. Барлығы өте керемет. Сабақ жағы да жақсы. Спортты ғана емес, сабақты да жақсы оқып келеміз. Жылдан жылға осы айбын ойыны жақсы дәстүрге айналып, осында өткізіліп тұр. Соның бүгінгі күні осы іріктеу сайысы Қызылорда қаласындағы әскери техникада өтіп жатыр. Мектебінде сол балдарымызға біздің осы ардагер есебізде және де осы мектептің курсанттары үлгі болып, солардың бәрі әскери тәрбиеге тәрбиелеп жатырмыз. Нұр-Сұлтан қаласындағы үлкен сайысқа қатысып, сыр еліне үлкен жеңістер әкеледі деп ойлаймыз. Сайыс қорытындысымен 3 команда жасақталып, жерлестеріміз республикалық жиында облыс намысын қорғайтын болады. Айта кету керек, биыл жастар карантин талаптарына сәйкес республикалық әскери патриоттық жиынға онлайн қатысады. Дәулет Сағит, Сырым Өтегенов, Төреған Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.